Армысыздар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы потенциалдық және кинетикалық энергия. Адамзат үшін тіршіліктің көзі энергия болып табылады. Бұл энергияның шамамен 80% органикалық отын есебінен алынып жатыр. Ал органикалық отын, яғни мұнай, газ, көмір және басқаларының жер қойнауындағы қоры күннен күнге азайып барады. Сол себепті барлық әлемде энергияны пайдалануды үнемдеу мәселесі көптеп талқылануда. Сонымен өмірімізде маңызды орын алып жатқан энергия ұғымы нені білдіреді? Бұл сұрақтың жауабын келесі бейне материалдан біле аласыздар. Энергия – материя қозғалысының әртүрлі формасының жалпы өлшеуіші. Материя қозғалысының әртүрлі формалары бір-біріне айналып, түрленіп отырады. Энергияның екі түрі бар – кинетикалық және потенциалдық. Потенциалдық энергия деп әртүрлі денелердің немесе бір дене бөліктерінің өзара орналасуы бойынша анықталатын энергияны айтады. Кинетикалық энергия деп денелердің қозғалу салдарынан туындайтын энергияны айтады. Мысалы, жаңбыр тамшысы жер бетіне түскен кезде 70 мегаджоуль мөлшеріндегі қуатқа ие болады. Ал шыбын терезе шынысына соғылған кезде босап шығатын энергия мөлшері 1 мегаджоульға тең. Тұңғыс метеориті түскен кездегі босап шыққан энергия 10 миллион найзағай бөліп шығаратын энергия мөлшерімен теңеседі. Үстелде жатқан кітап потенциалдық энергияға ие бола ма? Кітаптың үстелмен салыстырғандағы биіктігі 0-ге тең. Сонда да, егер кітап еденге түссе, онда ол белгілі бір жұмыс атқарады. Енді осы кітап еден бетінде қандай да бір потенциалдық энергияға ие бола ма? Ал егер еденді алып тастаса ше? Өздерің көріп тұрғандай, H биіктігін кез келген есептеу деңгейінен өлшеуге болады. Сол себепті потенциалдық энергия салыстырмалы шама болып табылады. Ол нөлдік деңгей, яғни есептеу деңгейіне тәуелді болады. Потенциалдық энергияның өзгеруі ғана маңызды болады, себебі ол есептеу деңгейіне байланысты емес. Кинетикалық энергияның механикадағы маңызы өте зор. Мысалы, жел электростанцияларында желдің кинетикалық энергиясы генераторда қарқынды айналдырып, электр тоғын алуда пайдаланылады. Желдің кинетикалық энергиясы әсерінен диірменнің қалақтары айналып, диірмен тасын қозғалысқа келтіреді. Қайықтардың желкендеріне соққан жел олардың суда жүзуіне себепкер болады. Потенциалдық энергия немесе кинетикалық энергия тек белгілі бір денеге ғана тән емес. Кез келген дене, кейбір жеке жағдайларды ескермегенде, энергияның екі түрін бірдей емдене алады. Мысалы, аспандағы ұшақтың жермен салыстырғанда потенциалдық энергиясы да, кинетикалық энергиясы да бар. Ал потенциалдық және кинетикалық энергиялардың қосындысы механикалық энергия деп аталады. Тұйық жүйені құрайтын денелер арасында тек қана ауырлық күші мен серпімділік күші әрекет ететін болса, онда механикалық энергия тұрақты сақталады. Жер бетінен біршама биіктікте орналасқан дененің потенциалдық энергиясы болады. Егер бұл дене төмен қарай құласа, онда оның потенциалдық энергиясы кинетикалық энергияға ауысады. Дененің бір қалыпты жылдамдықпен қозғалуы кезінде оның кинетикалық энергиясы өзгермейді. Дене жер бетіне соқтығысқан кезде оның кинетикалық энергиясы ең жоғарғы мәніне ие болады. Ал егер сол дене жоғары қарай ұшса, онда оның кинетикалық энергиясы потенциалдық энергияға ауысады. Осылайша дененің еркін құлауы кезінде оның потенциалдық энергиясы кинетикалық энергияға ауысады. Яғни дененің энергиясы жоғалмай, тек оның бір түрінен екіншісіне алмасады. Механикалық энергияның сақталу заңы осы қағидаға негізделген. Механикалық энергияның сақталу заңын қолдану көптеген мәселелерді шешуге жәрдемдеседі. Күрделі есептерді шешуді жеңілдетеді. Мысалы, техникада әр түрлі тетіктердің қозғалысын есептеуде, астрономияда аспан денелерінің қозғалыстарын алдын ала болжауда, ғарыштануда қозғалыс траекториясын анықтауда қолданылады. Оны ғарыштағы сәтті сапарлар және жүргізілген тәжірибелер айқындайды. Осымен Эдисон физикасы бағдарламасының бүгінгі шығарылымы аяқталды. Келесіде жүздескенше, сау болыңыздар.